Енді соңғы сұрақ ұстаз. Кезінде харам жолмен ақша тапқан адам кейін намазға келді, иманды болды. Ана ішіндегі иманы оның ана бұрынғы істеп кеткен харам тірлігін түртпек деп тұр. Мынау сенің харам ғой деген сияқты. Ол мысалы үшін айналымында жүр ол ақша. Мысалға айталып, біреу 3 миллион теңге харам жолменен келді. Ол о кезде харамның не екендігін ажырата бермейтін. Сөйтті да ол кісі сауданы бастады, иманға келді. Енді мына жақта саудасы айналды да 15 миллион болып кетті. 3 миллионның кезінде хараммен тапқан. Енді сол хараммен тапқан мына 15 миллионның барлығы харам болып кетеді ма? Бірінші сұрақ. Екінші, осындай іс басына түскен адам сол харам заттан қалай құтылады? Осыны айтып ашықтап берсеңіз. Негізі бұл сұрақты мен бір-екі кісіге де қойған, бірақ мен оған енді қанағаттана қоймадым. Сосын кейін өзіңізге қойып отырмын. Енді шама жеткенше жауап беріп көрейік. Біріншіден, малдың түбі арам жолмен келіп, оның кейінгі жолы дұрысталуы екі пікірменен жауап беріледі. Біріншіден, дәл осылай арнай жасау дұрыс емес. Яғни, кейбір бауырларымыз бар, мен қазір барып кредит аламын. Сол кредит алып, кішкентай аяққа тұрбағаннан кейін барып, мен адал жолға түсіп кетемін. Деу бұл дұрыс емес. Бұл бизнеста бірден соны үйретеді да. Бизнес тренингтерде бірден айтады. Ертең кейін бүйтіп жасаймын, қазір былай істей берейін деген нәрсе бұл өз-өзін алдау екендігін. Ертең істейм деген нәрсе бұл өтірік екендігі. Бәлки қазір бірден қазір істеу керек. Нағыз уақыт, қазіргі уақыт, нағыз қимылдайтын уақыт қазіргі. Ертеңгі уақыт емес дегендігі айтылады. Соны менен бір нүкте, ол бірінші бір үлкен нүктеміз, яғни сіз егер адал мен арамды түсініп тұрсаңыз, оған түсініп тұрып бару ол күнә. Оның жауабы екі дүниеде де өшпейді. Соны білу керек. Екінші бір нәрсе, енді өшпейді деп айтамыз, бірақ енді қатты зор тәубе керек. Оның атын атап тұрып тәубе жасау керек. Онда да Алла кешіреді ма, кешірмейді ма, енді Алланың қолында. Бір нәрсе дей алмаймыз. Тәубенің бәрін Алла кешіруші, бірақ сіздің жүрегіңіз, сіздің амалыңыз оның бір жағы Алла Тағаланың құдіреті шешіп береді. Ал енді оған әдейі бару сол дұрыс еместігі. Екінші нүкте, егер сіз білместігінен, білместіктен сондай бір дәрежеге жетіп қалып, кейіншелікті сондай бір дұрыс жолға түсіп атқан азамат болатын болса, біріншіден тәубе қылу керек. Ал бірақ ол малын тарқатып жіберсін емес. Біріншіден тәубе қылсын сол адам, және сол тәубесінің себебіменен көп жақсы істерді жасауға әрекет жасау керек, малынан бір бөлігін. Және малды тазалаудың әдістерін біреу көп садақа беру, малды тазалаудың ең жоғарғы әдісі ол зекет беру. Бірақ арам, арам мал екендігі біліп тұрса, одан зекет, одан садақа жүрмейді. Сол кездерде қатты тәубе қылу керек. Егер сол бір жерлерге келгенде бүкіл малының бәрі арам екендігі нақты көрініп тұрса, ол малды пайдаланудан тоқтатқан абзалырақ болады. Ең үлкен іс сол. Ал енді бірақ ол бірнеше уақыт өтіп кетті, айналып кетті болатын болса, ол бөлек нәрсе. Соны жоғарыдағы айтқанымыздай, барынша зекет арқылы, садақа арқылы, сауап істер арқылы және міндетті түрде тәубе арқылы қайтып бұндай жасамаймын, бұндай іске бармаймын деп нақты өзіне сөз беріп, сол сөзінде тұра білу міндет болып саналады. Машалла. Таз, яғни мен түсінгенім, малы бүтіндей харам болатын болса, ол малын сол жерден харам екендігін білсе, сол жерден тоқтатқан дұрыс дүниесін. Тарқата ма, садақа қыла ма. Ал екінші, малының бір бөлігі харам болды, мысалы 10-нан 3-і. Онда сол 3% садақа қылып тазалауға тырысу керек қой, мен түсінгенім. Ал енді бұны бастаудың екі түрі бар екен. Қателесіп бастап қою, яғни басында арам адалды ажырата алмады, басында бастап кетті харам жолмен, орта жолдан бастады. Бұл бірінші көрінісі. Бұны енді Алла Тағала қаласа кешіруі мүмкін, қаласа енді өзінің құзырында. Ал енді ең қауіптісі, жаңа өзіңіз айтпақшы, кредитпен әдейі бастап, харамның не екенін, адалдың не екенін біліп тұрып, кредитпен бастап, әй Құдай өзі кешіреді ғой деген
maksat benim bastap kete o kıyın cağdaydağı olatını seken sizden hanım ustaz. Ben bu Yenden hadi ben ustaz. Yok yok ya. Yenden bu soraktı da olsa siz benim suhbat bolat deyip banerde koyganına giyin WhatsApp'ıma gelgen bir neşe soraktarı sizge koydum ustaz. Allah razı olsun. Öte kızıktı ötüp kettin. Az mağın bir 5-10 minüt ötüp kettin deyip oldu sizden bolgan suhbatın. Allah razı olsun ustaz. Allah tağala otbasınızga, ömürünüzge, dininizge, ona jasap jatkan Allah üçin jasap jatkanına, karılar ortalığına Allah tağala bereket berim inşallah. Kıyamet günge deyin sol savaptarınız, sol medrese izgi amaldarınız inşallah jalgasımdı olsun. Ustaz Allah razı olsun. Енді мына Инстаграмда көріп отырған бауырларымызға өзіңіз дұғаңыз менен аяқтасаңыз ұстаз. Қортындыла бір айтып кететін нүкте, құрметті бауырлар, бүгінгі сұхбаттан алатын нәрселеріміз өте көп. Солардың бір маңызды бірнеше нүктелері, біріншіден адалдан мал табу, бұл екі дүниенің бақыты екендігі. Алланың алдында абыройлы, пайғамбардың өсиетінде жүрген адам екендігі белгілі. Және сол мал табудың жолында қиындық көру, бұл киелі іс екендігі, пайғамбарлар ісі екендігін ұмытпағанымыз жөн. Тағы бір нәрсе, арамнан қашу бұл міндетіміз екендігі. Себебі ырыстың несібі Алладан. Шайтан бір нәрсені ғана уәде береді, ол кедейлікпен қорқытады, Құранда айтылады. Ал енді түбі, малдың түбі де, бүкіл барлық нәрсенің түбі де Алладан екендігі. Тіпті шайтанның өзі керек болса Алладан дұға тілеп, шайтан болғанның өзінде, яғни күнәһар болып, Алланың несіне мейірімінен қуылып тұрғанның өзінде Құдайдан өтініш қылып сұрағанда Алла Тағала оған бергендігі бар. Сондықтан мен күнәһар болып қалдым, енді не қалай қайбетім мен сұраймын емес, Аллаға қайтуды, тәубе қылуды ұмытпаңыздар. Алла Тағала әрдайым сіздің сөзіңізді, тәубеңізді қабыл қылады. Соны Алладан ешқашан теріс қарамаңыз. Бірақ адал істі іздесеңіз, Алла Тағала адал нәсіп береді. Тек сабырлықпен еңбек ете білу керек. Яғни күт деп айтпаймын, еңбек етіңіз. Алға қарай жылжыңыз. Бір орында тұрмаңыз. Тұрған су сасиды. Еңбексіз қалған дұрыс емес, бірақ еңбек ет те міндет ет деген мағынаны тікелей түсінбеңіз. Яғни міндет ету деген сөзде бала шағаңыздың мен тауып келдім деп көзін шығуы, немесе жаңағыдай жұрттың бәрінің алдында ойбай мен ғана тауып жатырмын, сендердің барлығың түк таппайтын бейшарасыңдар, мен ғана бұл өмірдегі, бұл дүниедегі салауатты адаммын деп өзін жоғарыға шығарып жіберу дұрыс еместігі. Бәлки бұл әкенің, ағаның, баланың үйге тауып келген дүниесі әрі сауап, әрі киелі іс екендігін біле білу, оның рахметін Алладан күте білу екендігін түсінсек екен. Және соңғы бір қорытып кететін нәрсе, өзіңізді де, ұл қызыңызды да еңбекке баулу, және соның артында ғана тіршілік етсең ғана табатындығын білсеңіз екен. Өйткені көп адамдарда бір нәрсе бар. Мен мотивация алсам, білім тапсам, бір қандай да бір соны үйреніп алсам болды, сол жетістікке жетем деп ойлайды. Жетістікке жету үшін тек білім және кереметтей мотивация жетпейді. Бәлки еңбек ету керек. Барлық психологияда да, барлық бизнес тренингтерде де айтады. Жетістікке жеткің келе ме, еңбек ет. Бірақ формула, бірақ қана формула. Сен жетістікке жеткің келе ме, еңбек етесің, жетесің. Ал сол еңбек етуіңе қалған нәрсенің бәрі соның жанында қосалқылар, ана мотивация, басқа, визуализация дейді ма, не дейді. Бүкіл акция, мациялардың барлығы осы еңбек ет, ең қарапайымы. Еңбек ет, жемісін көресің. Бір ғана қарапайым формула екен. Соны білсеңіздер екен. Ен дұға қылайық. Субханаку Аллахумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфируха. Я Аллахым, барлық біліп білмеген үлкенде кішіде күнәларымыз кешіргесін. Дерт сырқат науқастарымызға Аллахым шипа бергесін, дүниеден өткендердің жаны қағайсын. Я Раббым Аллахым, қол жайып отырғандардың қандай да бір жасап жатқан еңбектері болса Алла қабыл ет, істеріне береке бер. Өзін өзі біреуге қол жаймаймын деп, өзін өзі тұрғызамын деген әрбір азаматтың аяғынан тік тұруына өзің нәсіп ет. Біреуге қолын жайдырма, өзіңнен басқа мұқтаж етпе. Аллахумма салли аля сайдина Мухаммадин ва алихи ва сахбихи ва саллим. Бирахматика я архамар рахимин.